Жалғастырамыз. Ұлттық банк базалық мөлшерлемені 9,5% деңгейінде сақтап қалды. Бұл кезектен тыс қабылданған шешім болатын. Себебі Қазақстандағы ахуалға сыртқы бірқатар факторлар кері әсерін тигізіп отыр. Коронавирустың таралуы, мұнай нарығындағы тұрақсыздық, әлемдегі экономикалық іскерлік байланыстардың төмендеуі сауда мен өндіріс қызметтерінің көрсеткіштеріне ықпал етуде. Ұлттық банктің базалық мөлшерлемеге қатысты кезекті шешімі 8 маусымда жарияланады.